Абай ауданы бойынша жергілікті полиция қызметкерлері кафе әкімшісіне шара көрді. Асқаров көшесінің бойындағы кафені тексеру кезінде кәмелетке толмаған қыз анықталды. Түнгі уақытта жасөспірімді кафеге кіргізгені үшін әкімшісі жауап береді. 911 кафенің администраторына әкімшілігіне Қазақстан Республикасының 132-ші бабы бар, сол бойынша әкімшілік хаттама толтырылатын болады. Бұл жерде кафенің тазалығына жауаптыларды назар аудару керек сияқты, өйткені кафе ішінде тарақандар өлмелеп жүр. Түнгі рейд кезінде Абай саябағында жасөспірім анықталды. Анықталып, бекетке алып барған кезімізде баланың қалтасына жеке куәлігі шықты. Ол 1998 жылы туылған азамат, Төлеби ауданы Игілік ауылында тұрады екен. Оның құжаттарын қарау барысында оның кәмілетке толмағандығы және Төлеби ауданының тумасы екені белгілі болды. Сол себептен де оны тәртіп сақшылары кәмілетке толмағандарды бейімдеу орталығына орналастырды. Оның ата-анасына баланың қай жерге орналастырылғандығы жөнінде хабарланды. Алдағы уақытта жасөспірім баланың әкесіне Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 442-ші бабы бойынша әкімшілік жазаға тартылатын болады. Жергілікті полиция қызметінің WhatsApp желісіне тоқтауға тыйым салынған белгі астына көлік қойғандығы жөнінде видео жіберілген. Тәртіп сақшылары видеодағы көлікті анықтап, егесіне әкімшілік шара көрді. Шымкент қаласында Желтоқсан көшесінде Дәркөл сауда орталығына қарама-қарсы бетте тоқтауға тыйым салынған жерден маркасы Daewoo Nexia автокөлігі тоқтау ережесін сақтамай автокөлігін тыйым салынған жердің белгісіне тыңдамай қойғаны үшін әкімшілікшілері көріліп айыппұл салынды. Осы жөнінде Қазақстан Республикасының 13-ші Шымкент қаласының тұрғындары WhatsApp желісі бойынша барлығы күнделікті тұрмысқа айландырып, үйреніп, жұмыс жасап жатқандығын нақты көруге болады.